студиямызда Болманов Тараулеті қазір қонақта, Қыдырәлі мен Қарақат ханым тікелей эфирде. Қазір біздің сұхбатымыз бастайтын боламыз. Егер сіздердің көкелеріңіздегі сауалдарыңыз болса, біздің студия телефон нөмірі 7010, Астана қаласының коды 7172. Тікелей сұрақ қойуға мүмкіндіктеріңіз бар ендеше, бізбен бірге болыңыздар. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Жаңа жылдағы алғашқы кездесуіміз. Жаңа жыл құтты болсын. Жалпы өткен жыл Болманов Тараулетіне қандай бір ерекше оқиғалармен есте қалды деген сауалмен бастайықшы сұхбатымызды. Оқиғалар өте көп енді. Соның ішінде ең ерекшесі. Қайсы бірін айтсам екен. Мен үшін ерекшесі үлкен ұлымыз грантқа өз талабымен студент атанып, үлкен оқу орнына түсті. Атана ретінде біз оған қатты қуандық. Осынсымен менің ерекше есімде қалды. Және де Атырау, Ақтөбе қаласында Қарақат мектеп студиясы ашылып, еліміздің 5 ірі қаласында өз жұмысын өте жақсы қарқынды қазір жүргізіп жатыр. Шымкент, Алматы, Ақтөбе, Атырау, Астана. Бүгін Семейден келеді. Аяла бір жасқа толды және, Аяламыз бір жасқа толды. Ең басты жаңалық сол ғой негізі. Бекболаттың есімі аталса, мен сол Қыдырәлі мырза мен Қарақат хан тойындағы бір нәрсе есіме түседі. Бекболат ағамыз ортаға шығып айтып отыр ғой. Бекболат деп менің атымды енді не істеп қойған адам енді атын қызғанбайды ғой, бірақ енді жаңа бір жақсы болса екен, бір сондай бір жетістіктерге жетсе екен деп тілеулес болып жүресің деп жүрсе. Балғынбек айтып отыр ғой, енді жаңа Бекболат ағамыз айтты, енді мына Қыдырәлі мырза Қарақат хандар баласының атын Бекболат ағамыздың құрметіне Бекболат деп қойды. Бірақ менің атыма балалардың атын қойған жоқ. Бірақ балалардың атын қоймаса да менің атым құрметіне оқу ұшақтарының атын қойды дейді. Балғынбекке балбала деп қойды. Жалпы жаңа жыл құтты болсын енді. Енді сіздердің әулетте, сіздердің шаңырақта жаңа жыл қалай бас, ай, жаңа күн қалай басылады таңда? Кімнің міндеті? Қандай міндеттер бар? Кім балаларды мектепке шығарып салады? Осыдан басып бірші. Жақында біз бұйыртса бар. Кімнің міндеті қандай? Жақында Қарақаттың «Қызымын елдің бақытын тапқан өнерден» деген әніне бір видео клип түсірдік. Бұйырса жақында дайын болады. Соның ішінде біз жаңа көрсетуге тырысты енді жаңағы режиссерлар. Таңертең қар балас барын ояту, киіндіру, шығарып салу. Әрине, мен көбіне шығарып салуға балаларды киіндіріп, шығарып салып жатам енді. Мектепке кім тасиды балаларды? Бақшадан алып кету жағы енді Қыдекен көбірек. Өзінің абадан баласы, абат баласы бар, әкесін ғана күтетін баласы бар. Айпатша. Айпатша өзі, иә. Сондықтан енді қолымыз тигенге байланысты ғой, кім ертерек қолы босаған. Бүгін мысалға кешкі 8-де мен оларды бір әлем чемпионы бауырымыз бар. Сол бауырымызға тренировка апарайын деп тұрмын барлығын. Қай спорт түрі? Бокс. Тамаша. Өзіміз ауылдан үйсіп көп өскен бокс қой. Мен байқаймын. Астанадағы небір үлкен-үлкен бокс кештерінде Қыдырәлі мырзаны міндетті түрде сол жерден кездестіруге болады. Өте жақсы көремін боксты. Сондай ақ біздің Қыдекең инстаграмда да өте белсенді, оны көрермендер және бәрі жақсы білетін шығар. Жалпы сіз инстаграмдағы пікірлерге өзіңіз жауап бересіз бе? Әлде пікірлерді оқуға мүмкіншілік жоқ па? Міндетті түрде енді ол инстаграмды қоймай кезінде осы Айнұр ханым мен Қарақат екеу ашты аш, мен оны түсінбеймін. Енді қазір шығармай қалам деген ғой. Жоқ, шығармай қалғанда сосын біз енді продюсеріміз ғой. Мен түсіндім, бұл телеканал жеке. Өз көрерменмен амандасатын, әңгімелесетін, кейде сырыңды бөлісетін, жаңалықтарыңды бөлісіп отыратын деген сияқты. Содан күрт көбейе бастады адамдар. Бүгінгі таңда енді Аллаға шүкір миллионнан астам көрерменім бар. Өзімнің бір ауылым сияқты да бір бөлек. Өзім сол кісілермен бір араласатын. Яғни оның қырсырлары өте көп екен да негізі. Екеуіңізде бір екі ауылдан бар ғой енді. Енді осы жылдың ең басты жаңалығы Қарақат ханым үшін сол бір қауым ауылдың жоғалып кетуінде болып тұр ғой мәселе. Сол жайына көшейікші, енді бұл білмейді емес. Қай ауыл жоғалып кетті деп? 2,7 миллион халқы бар. Инстаграм парақшасы. Бір ауыл ғой. Биылғы жыл сондай бір ерекше бір басталып жатыр, бірақ мұңаймаймыз. Дегенмен де әрине өкінішке орай аяқ астынан менің осы парақшам
осы 29-ы күні, демек осы 18 жылдың соңында, жаңа жылдың қарсаңында, өзінен жоқ болып кетті. Сөйтіп, иә, таңертең оянсам, парақшам жоқ. Сөйтсем, түрік ағайындар, осылай белгісіз жандар парақшамды бұзды. Қазір енді. Бұл хакерлік шабуыл. Иә, хакерлік әрине. Соның тілін білетін, өте барлық құйтырқы жағын білетін сол жандардың амалы. Бірақ қазір енді мамандар қайтарып алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұйырса қайтады. Мамандар айналысып отыр қазір. Иә. Бұйырса қайтады деп сенеміз. Сіз ол жаққа байланысқа шығып көрдіңіз бе? Мына парақша менің парақшам еді ғой. Байланысқа шықтық. Әрине, олар ұстатпауға тырысуда. Олар өздері шыққан жоқ, өйткені оларға сол менің оқырмандарымның саны қызықтырған болса керек, ақшаға ешқандай қызығып отпа. Сонда Қарақат ханым, сіздің пароліңіз тым жеңіл болып тұр ма? Білмеймін, бірінші менің почтамды бұзады, почта арқылы Инстаграмды бұзады. Сөйтіп енді қазір қайтарып алу жұмыстары жүріп жатыр, бұйырса қайта жатар, неде болса қайыры дейді. Ал көрермендермен, оқырмандармен, тыңдармандарымызбен ол үнемі байланыс ұстап тұруға, қазіргі жалпы өнеріміз бар, өміріміз бар, барлық өмірді бақытты сәттер, жаңалықтарымыздың барлығымен бөлісіп тұратын бұл тамаша бір таптырмас құрал ғой, Инстаграм деген. Иә, 5 жыл бойы жинаған тамаша естеліктер, тамаша ғажап сәттердің барлығы әрине сол архивтің кеткеніне ішім ашиды, бірақ мен енді оны жоғалттым деп сенгім келмейді, бір уақыт керек шығар. Шамалы уақыттан кейін ол да қайтар өзіме. Ал енді әзірше байланысымды үзбейін деген ниетпен жаңа парақшаны аштым және осы тікелей сіздердің таңғы хабарларыңыз арқылы сүйікті оқырмандарыма, көрермендеріме айтамын, жаңа парақшама. Иә, жаңа парақшама жазылыңыздар, өйткені мені дәл сол парақшадан табасыздар. Себебі сол бұзылған сәтте менің атымнан өте көп деген парақшалар ашылып, қазір біраз оқырмандарымызды шатастырып талған жағдайымыз бар. Сондықтан да Қарақат, қазір ресми парақшаңыздың логині қандай? Иә, Қарақат 2 сызықша Абилдина, төменгі 2 сызықша. Себебі неге? Өйткені мен өз атымнан кеше парақша ашатын кезде, тіпті менің атымнан әр түрлі ашылған соншалықты өз парақшамды қалай атарымды қиналдым. Қарақат ада бос емес. Өзіме орын қалдырмай, әрең дегенде осы Қарақат 2 төменгі сызықша Абилдина деген парақшаға тоқталып отырмын. Сондықтан да жазылып, ол фейк емес, ол нағыз өзімнің парақшам. Парақшаңызға мен кіріп отырмын қазір, Қарақат Абилдина деген. Қазір экранда да көрсетіп. Түнгі 11 жарымда қосылдым. Түнгі сағат 11 жарымда аштым дедіңіз, әлі жарты күн өткен жоқ. Кешінде ашылды. Бүгін таңғы сағат қазір 9:49 минут кетіп отыр. Қарақат Абилдинаның парақшасында 21,4 мың кішкентай кішігірім ауыл жиналыпты. Бір түннің ішінде. Бір түннің ішінде. 21,600 ба? 21,400. Тамаша. Жалпы бұндай сақтандырудың жолдары бар ма екен? Бұл Инстаграм парақшаны бұзып кету деген нәрсе кейін кезде көптеп орын алып жатыр. Рамза, бұл жайында сіз көрдіңіз бе? Мамандармен кеңесіп сөйлесіп. Қалай сақтандыра аламыз? Заңды түрде қорғалған ешқандай түрі жоқ негізі. Енді хакер дегендер банктарды бұзып жатады ғой мысалға. Сондықтан Құдай сақтасын. Мен ойлаймын, ең бастысы баса аман болсын. Сосын әр дүниенің бір қайыры бар дейді. Немен қорғаймыз бұл парақшамызды? Әр адам өзі парақшасын, аккаунтының қауіпсіздігіне, қауіпсіздігіне көз жүгіртіп отыру керек, өзі өте сақ болу керек. Және осы біздің басымызда болған жағдай, менің басымда болған жағдай, кез келгендеріңіздің бастарыңызда болуы мүмкін. Сондықтан техниканың дамыған заманында отырмыз, сондықтан да бұның амал айла тәсілдері көп екен. Сондықтан да үнемі парольдерді жиі ауыстырып отыру керек шығар. Үнемі жалпы салғырт қарамау керек. Өзіңіздің аккаунтыңыз өте қауіпсіздігіне дейін қойыңыздар деп айтам. Енді ол сізде тұрақты қалатын парақша ғой бұл, қазіргі ашқан парақша? Қазіргі, иә, өзімдікі. Енді қанша жаңдай адам жинай аламын деп жоспарлап отырсыз? Мен жалпы адамның санына қатты өйтіп бір қам жеп, соған қатты. Неге? Ол деген үлкен ақша емес. Уайымдайтын жандардың қатарынан емеспін, мен үшін сапасы. Тіпті мынау негатив жазып жатады, көбіне теріс пікір жазып жатқан жандардың барлығын мен үнемі блокқа жіберіп отырамын. Егер мен адамның санын қатты күйттеген адам болатын болсам, мен керісінше соның барлығына көзімді жұмып, әйтеуір өшіріп қойып, мен енді қыдекеңге қарағанда көп комментарийларға тіпті жауап та жазбай жатамын, өйткені мүмкін көптігінен шығар, мүмкін қолымызда тимей жатады. Сосын енді барлығына жауап беру де мүмкін болмай жатады. Сондықтан да
нағыз менің оқырмандарым мені оқып, нағыз тілекшілерім менің қасымда, жанымда тілеуімді тілесе, маған сол маңыздырақ. Сондықтан да бәрі бұйырғаны. Ешқандай да уайымда отқан қарақат жоқ. Менің парақшам бұзылғанда жыларымандай болып, жаңағыдай, жан-жақтан достарым, туыстарым, парақшан қайда, енді не істейміз деп, уайымдаған кезде мен де, мен саспасам, сіздер саспаңыздар, бәрі жақсы болады деген сияқты. Бізді көріп отырған кейбір әжелеріміз қазір бүйтіп ойлап отырған шығар, бұлар не жайланып айтып отыр деп. Жоқ, әжелердің біразы біледі негізі. Біле ма? Иә, инстаграмнан көреміз деп барған жерде қазір. Сонда егер сол ескі парақшаңыз қайтып келіп жатқан күнде, мына бүгін ашылған парақша қалады ғой ресми. Соның інісі болып қалады ғой. Қалады, бірақ оған да өзіміздің жақсы бір жоспарларымыз бар, оны сосын болып жатқан жағдайда айтармын. Ауыстырып бере саламыз. Мүмкін, мүмкін. Кейбір аталарымыз отқан шығар, олар қарақаттың ауыл жоғалып кеткен ба, не? Енді Нұркезеттен сөйтіп жатпайын. Қарақаттың қаласы ғой ол деген. Иә, қаласы. Жалпы осындай жағдай, мына Мақпал Исабековада, иә, 1 миллионнан астам, бұл парақшасы сатты кезінде. 1 миллионнан астам жаңдай жазылуы бар. Қайырымдылыққа берді ғой деймін. Қайырымдылыққа берді ма? Қайырымдылыққа берді, иә. Қайырымдылыққа берді. Қазір жаңа парақшасы 200 мыңнан енді астау деймін, соның айналасында. Білмеймін, ешкімнің санын қараған жоқпын, сондықтан... Сіз білесіз бе, өткен жолы осы рейтинг түзілді ғой, байлар инстаграмдағы, орта және кедейлер деп. Байлар сол 2 миллионнан асқандар байларға кіреді екен, сіз соның ішінде болғансыз. Өте бай ғой, өте. Ал енді 1 миллион дегендер кедейлердің қатары екеміз. Біз тіпті ол тізімде жоқ екеміз. Біз кедейлердің тізімде де жоқ екеміз. Міне қызық. Енді ға. Байлық болғанда тұспалдап отқандары жаңа халықтың көптігі болар. Сондықтан мен жауап беретінім, кейде қызым саған айтам, келінім сені тыңда ғой негізі. Сен ішінде бір өте бір түсінбей жатқан бір адамға бір жауап жазамда, қалған сондай адамдарға бір ой сілтеймін. Мен ол бір жаңағы қолым бостығынан емес ол да. Енді мына жерде бір сұрақ туындап отыр. Қарақат енді қанша дегенмен инстаграмда отырып үйренген адам, әрбір комментарийді оқып, өзінің жаңағы күнделікті өнерін, өмірін өзің айтып өткенде жаңағы бүкіл архив қой оның ішінде кеткен. Енді Қыдеке, сізге қолқа салып жатқан жоқ па? Қарақат ханым қазір парақшаң арқылы көре салайыншы, қандай жаңалықтар болып жатыр, немесе бірде бірі солай болмапты. Осы 10 күннен астам мен инста парақша, жалпы инста әлемнен демалып, балаларыма қарап, өзі жаңажылық демалыс қарсаңында болғандықтан... Қыдекең соткасын қарайтын мүмкіндік туды. Бірде бір, Қыдекең өз айтар, иә? Бірде бір инстаграмға кірейінші, осы не болып атыр деген бір қатты қызығушылық менде болмаған екен, білмеймін. Керісінше сол уақытты өзімнің пайдалы жасалмай жатқан біраз тірліктерім жасап, үй тірлігіне қарап, балашағамның кейбір жасалмай жатқан жұмыстарын жасап, бір жақсы болып қалдым негізі. Ол да жақсы екен, арасында үзілісті. Қандай жақсылық болса да, қандай бір жаманшылық болса да, бәрінің бір қайыры бар деген бір әдемі әңгіме бар, біздің оған уақытымыз бар ма, жоқ па, білмеймін. Жаңа 2019 жылға жоспарларыңызбен бөлісіп отырсаңыз, қандай жоспар, Қыдеке өзіңізден бас? Жалпы мен жоспарларыммен өте бөліскенде жақсы көре қоймаймын, асатпай жатып құлдық деме дейді ол қазақ. Мен бүйтейін деп жатыр едім, мен сөйтейін деп, біз жасап барып көрсеткен жақсы көретін еліміз негізі. Сондықтан жоспарға барысып айқы байқы дейсіз. Жоспар деген енді өте көп. Бұл білесіздер, біз өндіріспен айналысы бар қарай жалғастырып жатырмыз. Не екенін халық біліп отыр енді іштей. Өте сапалы бір дүниелер. Жалпы нарықта қарасақ, бізде өндірісте өте аз, өз өнімдерімізде өте аз. Бәрібір тәуелдімізді шетелден келеді бүкіл тауар. Сөйтсе оның бәрі миллиардтаған қаражаттың бәрі тағы да шетелге кететін. Бәрекелді. Байқап отырмыз ғой. Қарақат, сіздің жоспарыңыз? Мектептерімнің саны қатары көбеймек, және де жылына 3-4 рет беретін үлкен концерттер түрлі тақырыпта, алда ұлыс мереке, ұлық мереке, наурыз келе жатыр. Нағыз біз ән шырқайтын мереке. Сондықтан да жаңа әндер, жаңа бейне клиптер, жаңа түсірілімдер, барлығы жаңаша. Жоспарымыз енді. Осының 16-сында біз Атыраудағы мектебімізді ашуға барайын деп отырмыз. Алла қаласа, 15-сінде. Бәрекелді, енді ой қалған істеріңіз жоспардағы да іске аса берсін. Біз соған тілекшіміз, армандарыңыз орындалсын. Әумин. Өсе беріңіздер, дами беріңіздер. Біз соның куәгері болайық. Бәріміз бірге өсейік, бірге дамиық.